Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін осындай ерекше дәмді песочное печеньенің рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен ыдысымызға ерітілген сары май, күнбағыс майын құйып, қант ұнтағын сеуіп, барлығын жақсылап араластырып, кукуруз крахмалын салып, тағы да араластыратын боламыз. Достар, сіздермен алдағы видеода сосиски в тестенің рецептісімен бөлісетін боламын. Сондықтан да каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Оның үстіне разрыхлитель салып, екеуін жақсылап араластырып аламыз. Онды массамыздың үстіне міндетті түрде електен өткізіп саламыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз, артынан осылайша қолымызбен қамыр илейміз. Достар, қажетті ингредиенттердің барлығын видеоның астынан описаниядан көре аласыздар. Противеннің бетіне пергамент қағазын салып, бағанағы қамырымыздан осылайша дөңгелетіп печеньеларымызды жасап, пісіретін боламыз. Қалауларыңыз бойынша осылайша дөңгелетіп жасасаңыздар болады, немесе арнайы кескіш құралдарды пайдалансаңыздар да болады. Біздің печеньеларымыз дайын болды. Енді бұларды 180 градуста 20-25 минут аралығында пісіреміз. Печеньеміз піскенше мен сары май мен шоколадты алып, микроволновкада ерітіп, осылайша кондитерский мешочекқа салып дайындап алдым. Шоколад пен печеньенің бетін безендіріп алдым. Печеньеміздің ортасына вареная сгущенка жағып, оны кокос жаңқасына аунатып аламыз. Біздің песочное печеньеларымыз дайын болды. Ауызға салғанда бірден еріп кетеді. Менің отбасыма өте ұнады. Сіздерге де ұнайды деген сенімдемін. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Гүлім.